Солтүстік Қазақстан облысы соңғы жылдары сыбайлас жемқорлық деңгейі ең төмен өңірлердің көш басында тұр. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Солтүстік Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы Асхат Жақыпбеков мәлімдеді. Өңірде осы жылдың 9 айында 5 мемлекеттік органға сыртқы талдаулар жасалып, сыбайлас жемқорлыққа қарсы 8 мониторинг жүргізілген. Нәтижесінде барлық мемлекеттік органдарда сыбайлас жемқорлықтың алдын алу, заңнаманы жетілдіру мақсатында 200 ұсыныс әзірленді. Жалпы сыбайлас жемқорлық қылмысының алдын алу бағытында жұмыстар қарқынды түрде жүргізіліп жатыр. Дегенмен жемқорлық жоқ емес, атқаратын жұмыстар бар. Агенттік басшылығы тарапынан тиісті міндеттер қойылды. Осы орайда қоғамда жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бойынша жұмыстарды атқаруда сіздермен табысты өзара байланысқа сенім білдіремін.